Білім тақырыбын жалғастырамыз. Қорқыт ататында Қызылорда университеті жыл сайын жаңғырып, заман талабына сай жаңарып келеді. Былтыр QS британдық агенттігінің рейтингісі бойынша білім ордасы алғаш рет әлемдік мықты жоғары оқу орындарының қатарына кірді. Оқу жылы қарсаңда университеттің ұйымдастыруымен орталық алаңда салтанатты жиын өтті. Мерекелік шараның шымылдығын басқарма төрағасы ректор Бейбіткүл Сәрсемханқызы ашып беріп студенттерге сәттілік тіледі. Қазір университетте 30 ғылыми жобаның 23-і ғылым комитетінің гранттық қаржыландыру аясында орындалып жатыр. Олардың жалпы көлемі 1,7 миллиард теңгені құрайды. Бұдан бөлек 6 халықаралық жоба жүзеге асып отыр. Қазіргі таңда университетте 113 білім беру бағдарламасы бойынша 10 мыңнан астам студент білім алады. Оларға 500-ден аса профессор, оқытушы құрамы қызмет етеді. Өздеріңізге белгілі ғылымсыз, жаңа технологиясы, жаңа ізденіссіз ешқандай алға басу жоқ. Сондықтан көп жетістіктерге жетіп отырмыз, әсіресе Кореядағы университетімен тікелей байланыста болып отырмыз. Президенттің тапсырмасы бойынша Сеул ұлттық ғылым және технологиялар университетімен бірлесіп жасанды интеллект және информатика институты ашылып, жаңа оқу жылында алғашқы білім алушыларын қабылдады. Жаңашылдыққа толы білім ордасының алға қойған мақсат айқын: сапалы білім беру арқылы білікті маман тәрбиелеу. Мерекелік кеш университет түлектері мен білім алушылардың концертімен қорытындыланды. Назира Ерланқызы, Санжар Мансұр, Төрехан Қожахметов, Қызылорда телеарнасы.